Зайырлылықты бүгінгі қоғам қалай түсінген абзал? Зайырлықты исламға қарама-қайшы, исламмен байланыс жоқ, исламға теріс келеді деп түсіндіретіндер бұл деструктивті діни ағым өкілдері. Исламдағы мына теріс бағыттағы діни ағым өкілдері әсіресе бұл мәселені қозғатып, қолаңдасын өрлеп жүрген сәләфилік бағыттағы діни ағымдар. Зайырлықтың әртүрлі локалды формалары бар. Енді оны айтып жатудың түгелін айтып жатудың қажеті жоқ, бірақ Қазақстанның қазіргі зайырлық жүйесі бұл преференциялық зайырлық деп айтылады. Қазақстан мемлекетіндегі тарихи негізі бар дінге мемлекет тұрғыдан басымдық беру зайырлығын біз преференциялық зайырлық деп айтамыз. 2011 жылы қабылданған діни қызмет және діни бірлестіктер туралы заңымыздың преамбуласында біз ханафи мәзхабын ұстанатын сүнниттердің тарихи рөлі мойындалады деп көрсеттік. Және шын мәнінде осы ханафи мәзхабының негізінде ұйысып отырған Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы оның құрамындағы жаңағы 2500-ден астам мешіт жалпы Қазақстан халқының 70%-ден астам ұстанатын мұсылмандардың діни ұстанымы жолы мемлекеттік тұрғыдан қазір мойындалып отыр және оған қолдау да көрсетіліп отыр белгілі бір деңгейде. Сондықтан біздің зайырлығымыз исламға ешқандай қайшылық жоқ. Ал бұны теріс бағытта түсіндіріп жүрген жаңа әлгінде мен айтқан деструктивті діни ағым өкілдері. Мынау Мұхаммед Абдуллахабтың Усулу сәләс үш негіз атты білесіздер трактаты бар. Осы трактатқа түсіндірме жасаған адамдардың бірі Ибн Усаймин деген кісі. Сол кісі өзінің еңбегінде тағутты беске бөледі. Соның бір ретінде осы зайырлы жүйені мойынсыну бұл тағуттық деп көрсеткен. Яғни сәләфилік бағытты ұстанушылар зайырлық теріске шығарғысы келеді. Ал шын мәнінде зайырлық исламға қайшы емес. Мәселен, мына фиқ ғылымының терминологиясында ижмақ деген қайнар көз бар. Бір мәселеге қатысты бірнеше ғалымдардың ортақ көзқарасы ижмақ қосылады. Ижмаққа мойынсыну уәжіп деп танылады. Біздің фиқ ғылымында осының ижмақтың осындай мәртебесі бар. Енді зайырлы мемлекетте де кез келген мәселе сол саланың мамандары, сол саланың майталмандары, сол саланың жілігін жағып майын ішкен ғалымдардың көзқарастары берген тұжырымдар негізге алып қабылданады. Яғни Қазақстандағы парламент шығарған заңдардың барлығы мамандардың, ғалымдардың сүзгісінен өткен, мақұлданған, көпшілік мақұлданған деген сөз. Сондықтан ижмақтық деңгейде бір күші бар деп айтуымызға негіз бар. Әрине ижмаққа қатысты фиқ ғалымдарының көзқарасы бар. Ижмақ міндетті түрде оның діни негізі болу керек деген ұстанымдағы көзқарастағы ғалымдар бар. Ижмақ бұл дүниеде де болуы мүмкін. Бұл ижмақ саяси мәселелерде ижмақ жасауға болады деген ғалымдар бар. Бұны өзінше бір бөлек бір әңгіме, бірақ менің айтпағым, яғни Қазақстанның заңдары ислам негіздеріне негізінен қайшылығы жоқ. Яғни біздің зайырлығымыз исламмен белгілі бір деңгейде үндестік табады деп нық сеніммен айта аламыз.